тәртібінде екі сұрақ. Елімізде медициналық қызметтердің сапасын жақсартуға және денсаулық сақтау жүйесінің тиімділігін арттыруға бағытталған мемлекеттік бағдарламаны іске асыруын қарайтын боламыз. Және де екінші мәселе бойынша бұл бәсекелестікті дамыту жағдайын талқылап, тиісті шешімдер қабылдауымыз керек. Мы все понимаем, что насколько велика цена врачебной ошибки, особенно если касается там детских врачей. Даю поручение министрам Дюсенову и Сагадиеву, необходимо восстановить педиатрические факультеты во всех учебных медицинских заведениях. Елбасының тапсырмасы бар. Осындай жағдайға қарамастан да халықтың алдындағы барлық әлеуметтік ұсыныстардың бәрі толық қалпында сақталынады. Посольство Канады.